Ақтөбедегі 300-ден астам лифті пайдалану адам өміріне қауіпті. Олардың барлығының қызмет көрсету мерзімі өтіп, әбден тозығы жеткен. Соған қарамастан тұрғындар ескірген көтеру механизмін күнделікті пайдалануға мәжбүр. Өңірдегі бірқатар лифтерге қызмет көрсететін серіктестік директоры Бақытжан Кенесарин техниканың бұл түріне көңіл аудармаса жағдайдың ушығатындығын жеткізді. Лифтердің техникалық ахуалына жауапты мекемелер жекенің қолында. Әркім бір басшы болған соң бұл салада тиісті біліктілігі мен білімі жоқ азаматтар көбейді. Тұрғын үйлердің өзін-өзі басқаруы бірлестіктері қаражатты үнемдеу үшін лифт шаруашылығын кез келгеннің қолына ұстата салады, дейді мамандар. Өңірде 20-ға жуық қызмет көрсету компаниясы тіркелсе, олардың тең жарымының кәсіби біліктілігі күмән туғызады. Сондықтан оларға қатаң бақылау қажет. Алайда өңірдегі бірде-бір мемлекеттік мекеме лифт қауіпсіздігіне жауапты болмай шықты. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы тек лифттерді тіркеумен ғана айналысады. Қазақстан Республикасының инвестициялар және даму министрлігінің 2014 жылғы 30 желтоқсанда 359 бұйрығына сәйкес жүк көтергіш механизм пайдалану кезінде өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз ету қағидаларын бекіту туралы ережесіне сәйкес біздер тек тіркеу жұмыстарын жүргіземіз. Көшеден келген адамдар ешкімге салық төлемейді, ешқандай дұрыс қызмет көрсетілмейді, ешқандай экспертиза, техникалық сараптама өткізілмейді ондай лифттарда. Жалпы Қазақстанның заңдарына сай қызмет көрсетілмейді.